Армысыздар, эфирде Астана бағдарламасы, елордан ең қызықты жаңалықтарымен танысқыларыңыз келсе, бізбен бірге болыңыздар. Көктайғақтың зардабын көргендер, Астана халқы жолды жолай шапқан мұзды тазалауды сұрауда. Бейбітшілікпен келісіп сарайынан сыры неде, ғажап ғимараттың ерекшелігі. Елордалық емханалар тегін көмек көрсетуде. Астана опера жыл бойы ардагерлерге керемет көңіл күй сыйламақ. Астанада қыстың тосы мінезіне коммуналды қызметкерлер жақсы қарқынмен дайындалды. Күнделікті түскен қарды мыңдаған текше метрлеп қала сыртына тасыды. Алайда бас шаһар тұрғындары коммуналды қызметкерлердің жұмысына наразы. Биыл елорда көшелерін көктайғақ жайпап алды. Жолды жолай шапқан көк мұздың үстінде теңселе адымдағандар көп. Тіпті абайсызда құлап, жарақат алып жатқандардың да қатары толығуда. Үйден шығып, көлігіне әрең жетіп жатқандарға да қиындық тудырған табиғаттың тосын сыйы жаяу жүргіншілерді одан да бетер әбігерге салды. Мен тазалап отыр, тазалағанда енді мына қаланың ішін әйтеуір сыпырып кетеді. Анау енді еріп отыр. Мен бірдеңе істеу керек қой, әйтеуір автобуспен келеміз енді бір шаруамен. Көше шынымен де тазаланбайды, көктайғақ далада. Біз жастар құлап қала жаздаймыз, үлкен адамдар қалай жүретін білмеймін. Травмалар да болады, кісілер құлайды, бәнске де түседі. Оны тазалап, қаланың жолын ететін жұмысшылардың енді жұмыс істемейді. Осы апталар ғой жылығаны. Құлап жатысып, кіші тайылап, қонақ болып келдік біз өзен. Жылы болды енді, жылы болды, жақсы болды. Жылы болды, жақсы болды. Шынымен көше тазаланбайды енді. Қар көп болады, мұз көп болады. Мына кішкене жолға не тастап тұр тұзы бүгін енді кішкене жақсылау сияқты. Енді үлкен кісілерге қиын, пенсионерлерге қиын, әзер жүреміз тәлтіректеп. Астаналық пирамидадағы жедел сатының көлденен жылжитынын біліп бедіңіз. Аталмыш ғимаратта 5 лифт болса керек. Соның біреуі елбасына арналған. Олардың барлығы тікемес 60 градусқа қисая жылжит. Ғимараттың ең биігіне тек президенттік лифт қана көтеріледі. Ал қалған төртеуі қысқа бағ арқылы өтеді. Халық арасында оны жұмаққа баратын жол деп атайды. Бұндай жедел сатылар бейбітшілік және келісім сарайынан бөлек Эйфель мұнарасы мен Лас-Вегастағы Люксор қонақ үйінде ғана бар екен. Ғажайып сәулеттің шатыры шыныдан жасалған. Күнде сырттан түскен жарықтан пирамиданың іші құлпырса, түнде керісінше ғимараттың іші сыртқа жарық шашып тұрады. Астанада барлық емханаларда тегін медициналық көмек көрсетіледі. Бұлардың қатарын 5 жекеменшік медициналық ұйым толықтыруда. Бұның бәрі тұрғындарға сапалы медициналық көмек көрсетуді жетілдіру мақсатында атқарылып жатқан кешенді жұмыстар. Сондай-ақ балалар мен жастар арасында салауатты өмір салтын қалыптастыруға да зор көңіл бөлінеді. 18 жасқа дейінгі балалар тіркелген жері бойынша шұғыл медициналық көмекке қол жеткізе алады. Балалардың есту қабілетінің тума және ұрпақтан ұрпаққа берілетін ауытқушылықтарын мезгілінде анықтау үшін алдын ала тексеріс жасалады. Сонымен қатар балаларда Б мен С гепатитін ерте анықтау мақсатындағы және неонатальды скрининг тегін жүргізіледі. Ұлы жеңістің 70 жылдығына арнап, Астана опера театры барлық заманға сай классика атты қайырымдылық концерттерлегін өткізбек. Астана опера театрының музыкалық жетекшісі Абзал Мұхиттиновтың айтуынша жыл бойы 12 концерт өткізу жоспарланған. Басты мақсаты отанымызды қорғаған Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне классикалық өнердің нәрін сусындауға мүмкіндік беру. Бүгінге осай тарақпараттарыңыз болса, редакциямызға қоңырау шалыңыздар, сондай-ақ 3w.24.kz сайтынан бағдарламаның басқа да шығарылымдарын көре аласыздар. Жақсы жаңалықтармен жүздесейік, аман сау болыңыздар.